Так, баршаңызға сәлем. Бүгін 308-ші контестің есептерін талқылайтын боламыз. Бірінші есеп longest subsequence with limited sum. Мына жерде бізде есептің берілуінде массив берілген және query берілген, яғни запростар. И бізге әр не бойынша, запрос бойынша бізге максимум қанша элемент, яғни суммасы сол запростан кішін емес тең болатын массивтің ұзындығын табу керек та, яғни бір шығатын. Мысалы бар мына жерде 4 5 2 1 и query-лар берген 3 10 21 деген. Яғни суммасы 3-ке тең болатын біз ең ұзын бір массив құруымыз керек та, осының ішінен элементтерін алып. Например, мына жерде 1 мен 2-ні аламыз. Яғни осы екеуін бір массив ретінде алып, мына жерде жазылып тұр мысалында. Яғни екеуін қоссақ 3-ке тең. Ары қарай мысалы 10 болса, 10-ға біз мысалы 1, 2, 4 деп алсақ та болады, немесе 1, 4, 5 деп алсақ болады. Яғни егер біз бәрін алып, егер 4 элемент алсақ, онда оның суммасы 10-нан асып кетеді. Сондықтан тек 3 элемент аламыз. Ал 21-де уже 4-ден аламыз. Ал екінші тестте мысалы суммасы 1-ге тең болатын бізге массив құру керек, ондай массив құра алмаймыз ешқандай. Сол үшін нөл болады. Яғни мына жерден анық шешімі. Не сұрақ берілу түсінікті ма? Енді бұны былай шығарсақ болады. Яғни бірінші массивті сорттап аламыз да. Сосын не былай мысалы мына жерде мен бірінші сызып көрсетейін. Так, 4, екі бес қолға отыр, 4, 5, 2, 1. Алмана сызымы айтып тұрсыз. Былай айта салайын. Міне біз мынаны бірінші сұрыптап аламыз. Ары қарай мынаны сұрыптаймыз. Сұрыптаған кезде бізде міне 1, 2, 4, 5 деген мынандай массив шығады. Енді біз мынандай яғни үш болу үшін бізге мысалы 1 мен 3 қой, сондықтан біз мыналарда яғни кішісінен бастап үлкеніне дейін қоса беремін да. Префикс сумма, яғни 1, 3, 7, 12. Яғни мынау 1 дегеннің біріншінің суммасы, 3 дегеннің осы алғашқы екеуінің суммасы, 7 дегеннің алғашқы үшеуінің суммасы деген сияқты кете береді. Енді ары қарай біз мына жерде уже бинарный поиск қолдана берсек болады да. Мысалы үш десек, үшке дейін яғни міне үш тұр ғой, осы аралықты аламыз да. Ал он болса мысалы оннан онға, то есть оннан үлкен сан, мысалы 12, 12-ге дейінгі мына үшеуін аламыз. 21 болса оннан бәрін аламыз деген сияқты. Вот мына жерде мен сорттадым. Сорттағаннан кейін мына жерде уже индекс 1-ден бастап соңына дейін, яғни мынаған алдыңғы элементті қосып отырамын да әркез. Префикс сумма таба аламын. Ары қарай уже мына яғни әр кверида мен просто не қолданамын, не бинарный поиск шығарамын. Шешімі түсінікті ма? Басқаша шешімдер бар ма шығарған? Мысалы ана queries деген ол әрдайым sorted беріле ма, сол берілмеген қайдан білдің? Сол sorted бола ма или ол маңызды емес? Жоқ, мынау маңызды емес. Мынау query деген query наоборот орындары не ғой, бізде орны маңызды ғой әркез. Өйткені мысалы былай берілуі мүмкін да, бізде query мысалы 3 2 1 деп берілсе, query бірінші 3-ке дейінгі тауып аламын, одан кейін 2-ні табамын, яғни 2-ге дейінгі. Яғни мен мына жерде мен
На курит сусу сортами, на сус не сорты. Нам со сортап, сын, я не попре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 пр
тағы бір сұрақ. Ана жақта айтты ғой, ордер өзгертуге болмайды депті. Мен сол үшін мысалы мен ойладым, вообще сортировать етуге болмайды деп, и мен типа комбинайшн алып отырдым да. И мен содан мысалы қайдан сіз типа білдіңіз, что сорттау это нормально и префикс самалы нормально? Иә, ордер өзгертеді ғой. Иә, өйткені мына жерде query сорттауға болмайды, потому что былай мынау енді белгілі, мынау сорттауға болмайды, өйткені мынау үш болса, яғни мына жерден үштің жауабын шығару керек болды мына жерде бірінші. Оның жауабын шығару керек. Ал екінші нана сорттау керек деген ол былай болып тұр, қараңыз. Мына жерде маған маңыз емес қой, яғни. Маған мына жерде қараңыз, максимальный деп тұр ғой. Үлкен болу керек. Максимальный үлкен болу үшін мен мына жерде, яғни по логике келсек, мен үшті шығару үшін мен мына жерден бір минимумды аламын ғой бірінші. Минимум бірді аламын. Одан кейін минимум екіні аламын. Осы екеуінің сумасын аламын да үш деп шығарамын. По логике. Яғни мысалы сізге мынандай бір мысал берейін. Мысалы бізде мынандай сумма бар дейік. 5, 3, 4, 2, 1, 1, 1, 3, 4, 3 дейік. Сосын бізде мысалы query бар. Query-дің саны мысалы 5-ке тең болсын. И бізге мына жерден табу керек та 5-ке тең болатын мысалы үлкен бір массив құрау керек осы жерде. Үлкен массив құрау үшін біз бірінші минимумдардан бастап қосамыз ғой, егер логикаға келсек. Мысалы мына жерден қарасыз, мына бірінші мына үшеуін аласыз минимумдар. 1, 1, 1, одан кейін мына екіні аласыз. Яғни мына жерден біз максимум 4 элемент аламыз, иә, мына кью шоу үшін. Басқа элементтерді мысалы 4 алатын болсақ, онда қасына тек бірді алу керек болады, иә. Ол бізде кішкентай болады. түсінікті, рахмет. Сол үшін мына бірінші сорттап алу керек. Яғни содан кейін барып біз немен префикс сумасы деген себебі не ғой, сразу тезірек білу үшін да. Өйткені мысалы қараңыз, сізде мысалы өйткені жерде кью query көріп тұрса, оның алты дәрежесі. Яғни сіз егер каждый раз мысалы қосып отырсаңыз, мысалы қай жерге дейін келеді екен деп, онда сіз мына уақытпен өтпей қалады да. Сол үшін мен мынандай префикс сумасы деп алдым бірінші. Мында қараңыз, бізде уақыт бойынша сорттың немінде n log n мына жерде мына сорттау ары қарай мынау менде бір массив, ой, бір не цикл, иә, басынан соңына дейін бір рет барамын, сразу ненен шығарып саламын, не префикс сумма шығады, ол ON. Ары қарай менде мына query бар, мынау ішіндегісі бинарный поиск, мына query-дің саны бар n, мына жерде бинарный поиск бар log n, мынау барлығы бірге n log n болады, мынау екеуі бірге n көбейту log n. Сол кезде соңғы есебіміз және бізде n log n болады. Рахмет көп. Егер сіз екі цикл қолдансаңыз nn деп, онда сізде оның 12 дәрежесі болады, ол уақытпен өтпей қалуы мүмкін. Окей, рахмет. Бисекрайт деген андай болады, яғни байсеклер бисекрайт деген бар. Бисекрайт дегеніміз яғни бұған дейінгі үлкен элемент, яғни бірінші үлкен элемент табады. Мысалы былай мысал келтірейін. Бисекрайт. Ал 1, 4, 9. Мына жерден бізге бисекрайт деп 7 дейтін болсам, ол маған мына 9-ның индексін шығарады. Себебі типа мынадан кейінгі бірінші үлкен санда, қараңыз, мысалы 7-ні қарайды да мына жерден. Мысалы мыналардың бәрі кіші ғой, 9-ның индексін шығарады. Ал егер мына жерге мен мысалы 2 дейтін болсам, 3-тің индексін шығарады. Мына жерге мен 5 деп қояйын. Оны 3 дейтін болсам, мына бірінші 5-тің индексін шығарады, мынадан емес. Яғни 3-тен кейінгі үлкен сан. Иә, керемет. Иә, күшті, жақсы, рахмет. Query size деме екен ғой, иә. N мен мыңға тең екен ғой. Е, онда не екен ғой? Онда мың көту. Бірақ query оның алты дәрежесі, иә. Оның алты дәрежесі көбейту log n. Яғни мынау мың. Мыңның несі логы қанша болады? 10 бола ма? Так, ары қарай онда біріншіден сұрақ жоқ болса, онда келесіне өтейік. Келесі есепке. Так, removing star. Я сондай болады, плюс.
мына жерде n логин бар. Мына жерде n логин. Я плюс есеп атып кеткені, бірақ плюс дегенмен ол былай болды соңында. Яғни ішіндегі максимум қайсы, мысалы мына бізде n бізде 10. О, он деп мың, мың көбейті 10. Сол жаңа ішіндегі максимумды айта беруге болады да, былай. Былай да. Яғни ол былай, мысалы мынандай мысал болса бізде. Ол n плюс ол там n көбейту n болса, соны бірден қысқартып былай қайта жазсақ болды. Так, ары қарай келесі есеп removing star from my string. Яғни star дегеніміз не ғой? Star кезеге келгенде мында алдыңғы элемент алып тастау керек. Бізде мынандай мысалы былай сөз берілген, сөз оқиын, бірақ star деген оның алдындағы әріпті алып тастап отырсын дейді. Мында екі star бар ма, екі жұлдыз бар ма, значит некені алып тастау керекпіз. Мына жерде бір жұлдыз бар, мынадан алып тастаймыз. Түбінде бізде осындай сөз бар. Яғни мына жерде erase деп тұр, мында бес жұлдыз бар, яғни алдындағы бес әріпті жеп қояды. Алып тастаймыз, соңында пустой болып қалады. Бұл енді стекпен оңай шығарады бұны, мына массивпен. Яғни былай істейсіз, бірінші біз мыналарды қосып отырамыз әріп болған кезде, одан кейін барып мына неге жұлдызша кездескенде соңғы қосқан әріпімізді алып тастап отырамыз қайтадан. Мына жерде міне циклда, яғни жұлдызға тең болса, егер амен де болса пустой емес, онда поп деймін, соңғы элемент алып тастаймын. Ал болмаса онда апп деп қоса беремін, соңында мынаны қайтадан не ретінде шығарсам, стринг ретінде шығарсам. Мен бұл енді оңай шығар, ішіндегі ең оңайысы осы ғой. Соғы негізі орындан ауқақ сөйрегім келді, байқамай изиме медиумды. Анау негізі изи емес, сәл кішкене күрделірек сияқты бірінші есеп. Сұрақ бар ма? Мына екіншісін 9000, біріншісін 8000 адам шығарды. Онда бұл есеп оңай, біз келесіне өте берейік, сұрақ болмаса. And the minimum amount of time to collect garbage дейді. Яғни бізде үш түрлі машина бар, неме мусорларды жинайтын. Бізде үш түрлі мусордың түрі бар, металл, қағаз, әйнек. Енді біз айтты, егер біз бір жерден мысалы бір мусорды алсақ, оған бір минут кетеді бір мусорды алу үшін. Және мына garbage, яғни әр аулада мынандай мусорлар бар. Және travel деген бар, яғни бір орыннан екінші орынға баратын нені айтады, баратын уақытты айтады да, мысалы айдан ай плюс бірге баратын уақытты жазып қойған. Ары қарай бізде былай істейді екен, яғни үш машина кезек кезек шығады да бірінің артынан бірі. Бірінші машина мысалы нені тастайды, яғни әйнек тастайды, мысалы әйнекті алып алады, мына жерде әйнек іздейді, мына жерден әйнек алады, мына жерден әйнек алады, сосын бітеді. Келесісі одан кейін нені қағазды алады, осылай үшіншісі нені алады. Егер бұл болмаса ол алмайды, осы болмаса. Енді мысалы мына жерде бірінші мысалды бергенде, мысалы қағаз, біріншісінде қағаз жоқ, яғни ештеңе алмайды да, ол екіншіге өтеді. Екіншіге өткендіктен мұнда уже екі минут өтеді, екі минут бірден екіге барған үшін. Ал ана жерден қағазды алады, қағазды алғаны бір минут, яғни үш минут болды толық. Одан келесіне тағы өтеді, яғни ана жерде уже келесіне өту төрт минут. Үшке төртті қосады жеті, мына жерден бір қағазды алады, жеті плюс бір сегіз, яғни қағаз алу үшін сегіз минут кетеді. Мына жерде қағаз жоқ қой, ол осы жерден тоқтайды ол. Ал енді неге келсек, жазып тұр, әйнекке келсек, әйнек біріншісінде алады бір минут, екіншісіне секіреді екі минут болады, яғни үш минут, оған кейінгісіне секіреді үшке төрт жеті, мына жерден нені алады, әйнекті алады сегіз минут, одан келесіне секіреді сегізге үшті қосамыз он бір минут, мына жерден екі қағаз алады екі әйнекті, он бірге екіні қосамыз он үш. Яғни екінші машина 13 минут, бірінші машина 8 минут. Үшінші машина ол бармайды да, ана жерге, өйткені онда ешқандай металл жоқ. Сондықтан 8-ге 13 қоссақ 21. Енді қараңыздар, бұл жерден мынандай жайт бар. Егер сіз мысалы басынан бастап кете бересіз, мысалы бір жерден уже ары қарай мусор болмаса, мына ары қарай жүрмейді да соңына дейін.
екінші мысалда да, мысалы метал бар, бірінші үш метал жинайды, деген артта бір метал жинайды, біт, содан кейін жаққа бармайды. Мына бізге уже білу керек біз, ана соңына дейін метал бар ма жоқ па. Метал болмаса біз мына металды қоспау керек біз, ана уақыттар іздеп. Сол үшін оны білу үшін мен арттан бастадым, жүгірдім, арттан алдыға қарай. Яғни, былай істедім мен, бірінші ПГН деген үш мусордың несі, бірінші недегі несі, санақ, қанша саны бар, санақ қойым бірінші. Содан кейін барып соңынан бастап біріншіге дейін жүгіріп келемін. Соңында бәрі бірге келген кезде ол мусор болса алады, болмаса алмайды ғой. Сол үшін мен де бірінші жазып қойдым, гарбачқа мен каунт П, Жи, М деп үшеуін. Ағада мына жерде мен істеймін, мынандай не айнымалы қолдан, яғни ол не деген сөз, яғни мусор көрдім бе көрмедім бе деген сияқты ғой. Мысалы оны мен не үшін қойдым, мысалы мен жаңағы салмай қойдым дұрыс. Мысалы былай бізде нелер бар, мусорлар бар. Мысалы мында м деген мусор бар, мына жерде м деген бар, мына жерде жоқ. Мен мысалы артынан бастап қараймын, мына жерде м жоқ қой, яғни мен мынаны есептемеймін да. Мына жерде яғни мына арасында жолдың уақыты бар ғой, болғандықтан мен мынаны есептемеймін. Сосын мына жерге мен мусор көрдім м-ді, яғни м-ді есептеймін. Ары қарай мына жерде т бар, яғни мына жерде мен уже мусор көргеннен кейін мына оның алдындағы уақыттың бәрін есептеп шығуым керек та. Мынаны есептеймін, соны есептеу үшін тексеремін да. Есептеу одан кейін мына жерде мусор жоқ менде ешқандай м, сосын мынаны да есептеймін уақытты, мына жерде мусор бар. Яғни былай болуы мүмкін, мысалы қараңыздар, бізде мысалы бір топ қаншама мусорный ящиктер бар әртүрлі аулада. Де мысалы соңында әйнек болуы мүмкін мына жерде, оған дейін әйнек жоқ та, машинам жерден барып ол білу керек қой, мына жақта әйнек бар болса, значит ол мына жолдың бәрін өтіп шығады да, мына орта орталарын. Әрқайсысы уақыт бар ғой, өтіп шығады. Енді мен басында ананы бар жоғын білу үшін мен соңынан бастайын да бірінші. Мына жерде менде джек көремін, көрдім сол, значит тұру қоямын, все уже мына мусор бар, значит оған дейін ғана уақыттың бәрін есептей беремін да, қоса беремін. Ал бұдан кейін жерде болмаса мынаны есептемеймін. Сондай логика. Мен қазір жерден көрсетіп тұрады, мысалы мен соңынан бастадым ғой, бірінші соңғы дейін санаймын. Соңғы дейін каунтер деген мына питонда не бар, библиотека бар. Яғни мен мысалы бірінші мусорды қараймын, мусор деген мына нені, металды қараймын. Егер метал болса, металды қоссам, сосын оның алдында мусор бар ғой, тағы бір мусор. Яғни мына жерде мен нөл дегенім нөлге дейін, яғни біріншісімен есептеп қойдым ғой, біріншіге дейінің бәрін есептеймін. Яғни мына жерде бұған дейін қандай жолды есептеймін, сосын мм тру деп қойдым. Өйткені келесінде мысалы менде мынау мусор болмай қалса металл, онда мен бірақ жолды есептей беремін да. Сол үшін яғни тура осы логиканы бәріне жазып шықтым, өйткені пға да жға да, яғни бір код үшеуіне соңында үшеуін қосып салдым. Так, мына ненің ұзындығы, гарбаждың ұзындығы 10, яғни максимум 10 болады. Мына жерде мына бізде ондай слайн. Ал ненің саны, гарбаждың саны уже мында 10-ның 5 дәрежесі екен, мынау және бір цикл. Бір цикл оның ішінде уже мынау ондар. Ондар енді бір не ретінде есептесе болды, яғни бір циклдың бір онмен уже өтіп шығамыз да соңына дейін, яғни оның бес дәрежесінде. Сұрақ бар ма үшінші степ бойынша? Так, сұрақ болмаса онда келесіне өтейік.
Not не түсінікті ма шешім? Ну, примерно түсінікті, бірақ кейін бір уақыт алып жазып көру керек. Жақсы. Так. Да, арқарай енді соңғы есепті қарайық. Built-in matrix with conditions. Яғни бізде екі не берілген, матрица берілген, яғни ол мынандай row condition дегенбіз. Мысалы былай бізде екі мән беріледі. Яғни ол мынау above below дейді, яғни бір екінің үстінде тұр деген сөз. Үш екінің үстінде тұр деген сөз. Ал мына екінің үстінде left right деген мысалы екі бірдің сол жағында, үш екінің сол жағында. Так, енді қарайық былай. Ол жерде яғни графпен шығарамыз бұл есепті. 1, 2, 3, 2. Мынау мен неге дұрыс жазбай тұр? Мынау дұрыс жазса ма? Яғни былай мына жерде бір мен екі бар, яғни бір екі үш екі. Бұл бізде бірінші граф, яғни үстіден астыға ғой. Up down this line. Ал екінші граф бізде так, екі бір үш екі. Екі бір үш екі. Мынау екінші граф бізде солдан оңға қарай. Бұл бізде нені білдіреді? Мысалы мына жерде бір үш екі дегеніміз бір екінің үстінде тұр деген сөз ғой. Бұл жерде былай бір екінің үстінде тұр, үште екінің үстінде тұр. Яғни мына жерде бір мен екі, бір мен үш уже маңызды емес, қайсы бірінші тұрған. Бір мен осындай да, бір мен үштің уже қайсысын қойсақ та бәрібір. Яғни мына жерде бізде мынандай вариант табады, бір үш екі деген, немесе үш бір екі деген вариант болады. Яғни екі вариант болады да мына жерде үстіге астыға. Ал енді мына жерден қарайық. Солдан оңға, сол жақта екі бір үш екі ғой. Үш екі бір, яғни мына жерде уже бізде белгілі, иә, сол жақта үш тұрады, мына екі тұрады, мында бір тұрады. Болды, осындай. Басқа не жоқ, иә, вариант жоқ. Бұл дегеніміз қандай? Енді мен мына жерге астына не жасайын? Матрица, үшке үш матрица. Қараңыздар, үш екі бір деген мысалы мына жерде, яғни мына мен біз уже әр ненің бағанын біле аламыз, иә. Мысалы мына жерде мынау бірінші қатарда үш тұрады, екіншісінде екі тұрады, үшіншісінде бір тұрады. Уже білеміз точно. Астына жазсалай мына жерге, яғни мында үш тұрады, мында екі тұрады, мында бір тұрады. Бірақ енді біз енді білмейміз қай қатарда тұратынын именно. Оны мына жерден білеміз, да. Яғни мына жерде бізде екі түрлі вариант бар. Қайсысын қойсақ та бәрі дұрыс бізде. Біріншісіне бір бізде соңында келді ғой. Соңында кетті, мына жерден қараймыз. Бір бізде соңғы ма, мына жерде бір бірінші тұр, мында екінші тұр. Онда бірді мында қойсақ болады, немесе мына жерге қойсақ болады, екеуінің біреуі. Яғни бірінші вариант қойып көрейік, мысалы мына вариантты қарап көрейік. Мынаны алейш, а вариант, а вариантты қарастырсақ бізде былай болады. Бірді үстіне қойдық, енді екіні қараймыз. Екі бізде мына жерде соңғы тұр ғой, значит мына жерге қоямыз екіні. Уже үш бізде уже мына жерде тұрады. Мынау бір шешім. 001, 300, 002.
немесе екінші шешім бар. Мына жерде үш тұрады. Мына жерде бір тұрады. Яғни мына екінші мына Б деген шешім бар. Бұл жерде айтты ғой, яғни есеп берілімінде яғни әртүрлі варианттар болуы мүмкін, соның біреуін шығару керекпіз. Міне 3:00, 0:11, 0:20. Мына жаңа біздің Б деген вариант. Яғни сұрақ түсінікті ғой. Осында бізге матрица құру керекпіз. Иә, түсінікті. Енді ары қарай бізде мынандай момент болуы мүмкін, жаңа айтып тұр ғой. Егер ондай шықпаса, пустой массив қатарсын, яғни ол шықпайтын вариант қандай вариант болады? Ол мына жерде егер бізде цикл болып кетсе, цикл. Мысалы мына жерден қарайық. Так. Аннотейт. Мысалы 3, 2-ден солға, 2, 1-дің сол жағында, 1, 3-дің сол жағында деп келсе, мына уже циклда уже білмейсің де қайсысы бірінші тұратын. Мына жерде цикл болып кетті де бізде. Циклда білмейміз қайсы бірінші тұратын. Сен 3-2-1 дейін десең, 1-3-тің алдында тұр деген сияқты. Осындай вариант болып қалса, значит бізге пустой вариант, пустой не массив қайтарсаң жауабы болды. Енді ана біз графта білетімізде мынадан не істесек болады. Яғни неге тақырып бар? Да, жасайшы. Так. Так. Topological sort деген тақырып бар. Бұл тақырып тек неге арналған? Яғни бұл бағытталған графтарға. Яғни дәл мысалы біздің неміз, графымыз бағытталған ғой. Бағытталған ішінен де десінесі жоқ, не цикл жоқ графтарға арналған да. Біз оны сорттап, мысалы біріне келтіреміз, бір массив шығарамыз. Яғни ол былай қазір мына жерде сізге бір есеп көрсетейін. Осы ойды міне. Мына жерде бізге 4 курс берілген. Бірақ не бар, мына нәрсе бар деп айтқан еді. Бірінші курс өту үшін бізге 0-ші курс өту керек. Екінші курс өту үшін 0-ші курс өту керек. Үшінші курс өту үшін 1-ші курс өту керек. Үшінші курс өту үшін 2-ші курс өту керек. Яғни. Әжесіз көрсетейін. Бұл болып тұр, яғни 0-ді. 0-ді өтіп бар. 1-ді өте аласың. 0-ді өтіп бар. 2-ні өте аласың. 1-ді өткеннен кейін. 3-ді өте аласың. 2-ні өткеннен кейін бар. 3-ді өте аласың. Яғни біз мынандай курста болуы мүмкін, мысалы мына жерде Python деген курс бар, мында там алгоритм, мында там веб, мында да уже там не бар, ошқа бэкэнд бар да, бэкэндқа уже веб пен бэкэнд керек деген сияқты, аналарды өту үшін Python керек деген сияқты ғой, мысалымен. И сол сияқты мына есепте бізге несін табу керекпіз, яғни бірінші қай курсты өту керекпіз, ең басында бәрін өтіп шығу үшін. Мына қазіргі мысалда бізде бірінші нөлшінен өтеміз ғой курсты, өту керекпіз басқалардан өту үшін. Одан барып мына 1 мен 2-ні өзім маңызды емес қайсы екенін, 2 мен 1-ні өту керекпіз. 1 2 немесе 2 1. Одан кейін барып 3-ші курсты өтеміз. Немесе былай істесек болады. 2 0 1 2 3 деген сияқты. 2 нұсқа бар да. Міне, мына шешімде жазылып тұр. Не мына нұсқа, не мына нұсқа, екеуі де дұрыс деген сияқты. Яғни мына есеп түсінесіне түсінікті ма берілген? Иә. Тура осы есепте. Осы есепті ана шешімін қолданамыз да, мысалы мынаны нені тапқандай. Яғни бізге осындай табу керек та ана жерде. Біз жаңа мына жерден сызып көрсеттік қой. Так, мынаны ғой өшіріп тастайын. Яғни біздің есебімізде міне. Біз жаңа таптық қой. Міне 3 2 1. Анада не екінші нада мынандай. Яғни мынау бізде уже сол не сорттан шыққан нелер ғой. Мен былай айтайын. Мына жерде бірінші мысалы үстіден астығы бізге былай шығып тұр, 1 3 2 деп тұр мынау. Екіншісі солдан оңға, left right, бізде 3 2 1 деп тұр. Яғни мына бізде 2 не шығады да, 2 2 графтан. Осы жерден қараймыз, бірінші оң жағынан қараймыз, 1
яғни соңғы тұрады және бірінші тұрады. Деген сияқты, мысалы, мынау бізде мынаны шешім ғой. Яғни тен бірінші нан индексін аламыз. Нан индексі бізде бір J болсын, уже мына жерде нан индексін таба аламыз. I мысалы элемент. Мысалы, нан индексі 2 ғой. Бірдікі. Мына жерде бірдің индексі уже 0. Значит, 0, 2, 0, 0, 2. Значит, мына жерде I 0, J 2. Мына жерге қоямыз. Бірді. Ал 2-ге келетін болса, 2-де уже индекс 1-ге тең. Мына жерде. Ал мына жердегі индексі уже 2, яғни 1-дің екінші индексіне. 1-дің, наоборот, жоқ. 2-нің бірінші индексі. Мынау болды. Ал 3-ті қарасақ, 3-тің индексі 0 мына жерде, ал мына жерде индексі 1. Яғни бірінші элементтің 0-ші индексіне қоямыз. IJ. Осылай қойып шығамыз. Болды. Яғни бізге мынаны тауып керек қой ең бастысы. Осы мені массивті. Бұны енді жаңағы мен айтқандай не? Осы алгоритмді қолданамыз. Мына жерде Python-дағы коды былай берілген не? Мынау енді код ұзақ. Яғни мен бірінші графты бірінші неге құрдым? Бірінші мысалға граф құрып, мынау бірінші графтың есебі. Бірінші қарап несе біда, мен на жерде BFS деген осының несі түрі. Яғни осы ненің сол алгоритмі. 90 BFS 1 деген нау бірінші массив мен шыққан. На жерде екіншісінде өзі BFS 2 деген на жерде екінші массив нау. BFS 2-ден соңын алдына қарай жүрем. Несі алдынан соңына қарай. Мына жерден уже яғни енді индекстерді тауып қоя салам. Примерно логикасы түсінікті ма? Топ сортта қарасаңыздар. Топ сортпен шығады. Сұрақ қой ма? Так, баба, кім қалай шығарды? 3 пен 4-терді. Тоқсар пенемді қиын көрінеді дейді. Тоқсар деген нандай ғой? Яғни, бұның алгоритмі мысалы нерде неде бар? YouTube төмен қыз. Мен просто мынамен түсіндірейін десем мына нені дұрыс істемей тұр сатын. Так, бұл емес. Басқа видео береді жағы, не жақсы түсіндіретін. Топ сортты. Осы видео. Осы видео күш түсіндіреді. Так, топ сорт деген сол нені табу үшін ғой жаңағы. Топ сорттың негізгі мақсаты графтың ішінде не цикл бар ма жоқ па соны біліп аласыз. Цикл жоқ болса, значит мынандай не шығарасыз. Осындай массив шығарасыз соңында, яғни қайсы қайсынан келтіру керек. Мысалы жаңа біз курс дедік қой, мына курсты. Бірінші курстан өткеннен кейін екінші курсты өту керек деген сияқты, соның несін былай несі шығарып береді, қайсы маңызды содан бастап шығарып береді. Қайсы бірінші оқу керек, екінші оқу керек, сондай сияқты. Я цикл болса пустой массив қайтарамыз. Енді мына жерде қараңыз. Біз менде мына жерде былай істеді. Мына жерден қарасаңыздар, мен жерден топ сорт аламын ғой. Егер менде цикл болса, онда ол мына ненің барлығын қайтармайды. Яғни қараңыз, мына жерде егер менде мына жерде цикл болып қалса, цикл болып қалса ортасында, онда ол барлық элемент шығармайды. Тек бір 3-4 ғана шығарады да, қалғандарын шығармай қойды. Яғни цикл болғандықтан.
байланып қатты бір-бірмен. Яғни, мен онда бай істеймін, жерде мен бай жатым. Егер нанның ұзындығы неге тең болмаса қыға, яғни бізде қы элемент бар ғой. Қы элементтің бәрін шығару керек та, ана жерге. Рететімен. Ең мұнда да сол, екіншісінде де. Рететімен шығармаса, онда пустой массив қайтарам. Яғни, ол не деген сөзді, мұна жерде ұжынау. Яғни, любой графта сіз бұл жасып көрсеңіз, бағытталған графта емен. Егер нау, жаңағы, соңғы шыққан массивіңіз ұзындығына тең болмаса, немесе барлық элементтер соның ішінде болмаса, онда ол ішінде цикл бар деген сөз. Соны негіз бұл, пайден нананан мен кеше бір есеп шығам, SMP-ді. Содан жаңа сразу есіме түсті. SMP-ден есеп шығарастырмын. Построение деген бар. На есеп. Яғни бұл жерде мынандай яғни солдат адамдар бар, яғни кімнің бойы кімнен ұзын екенін шығару керек та соңында. Яғни нақты шығарма шықпай ма деген сияқты ғой. Мысалы айтады, яғни бірінші солдаттың бойы үшіншіден ұзын, бірдікі төрттен ұзын, төрттікі үштен ұзын, бестікі екіден ұзын дейді. Осы жерде біз андай, яғни өз өзіне қарама қайшы бір вариант келе ма келмей ма соны табу керек та. Yes, no деген сияқты. Осы жерде тоже не қолданады, яғни не топ сорт қолдан. Яна бір линия шығарасыз. Яна мына нелерді не солдаттарды бір линияға қою керек та бүкіл. Мысалы, мынадан ұзын деген сияқты. И біз ішінде де цикл болып қалса, например, үш адам болса да А, Б, С. А, Б-дан ұзын, Б, С-дан ұзын, С, А-дан ұзын болып қалса цикл. Онда оны қоймаймыз үшеуін. Яна қарама-қайшы кетіп қалады, өзін мынау шығарады. Постоянный есепті. Көшеңіздер болады. Так, все, басқа сұрақ бар ма? Так, сол массив грузыны қарап қалдым дейді. Жақсы, онда мен записті толық тоқтатайын.